Ассаламу алейкум, арқа жұрты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Шенеуніктер алдағы қыс маусымына орай жүргізіп жатқан дайындық жұмыстарының қарқына ойдағдай деп есеп беріп жатыр. Қарағандыда зағип жандарға арнап салына бастағанмен қазір құлаудың алдында тұрған мектеп-интернат құрылысының аяқталуы тағы бір жылға шегерілді. Кеншілердің кәсіби мерекесі облысымыздың Абай қаласында да дүркіреп өтті. Алдағы қыс маусымына орай жүргізіп жатқан дайындық жұмыстарының қарқыны ойдағыдай. Жылу, су жүйелері талаптарға сәйкес жаңартылып, қондырғылар ауыстырылу үстінде. Аудан қалалардағы жылу қазандықтары жылу маусымына дейін толықтай әзір болмақ. Бұл жөнінде облыс әкімдігінде өткен селекторлық жиында белгілі болды. Оған барша аудан қала әкімдері онлайн режимде қатысып, өңірлеріндегі жылу маусымына дайындықтарын мәлімдеді. Жыл сайынғы жылу мәселесі облыс әкімдігінің бақылауынан өтті. Тозығы жеткен құбырлар мен кәріз жүйелерін сондай-ақ жылу қазандықтарын қарқынды түрде қалыпқа келтіру жұмыстары жаз бойы жүргізіліп, биылғы жылу маусымына 40 миллиард теңге бөлінсе, құзырлы мекемелер 2014-2015 жылғы жылу маусымының міндетін мерзімінде бітіруге бір кісідей күш жұмсауда. Әлбетте, бірінші кезекте жылу қазандықтарын қысқы маусымға сақадай сай ету, ағымдағы кезек күттірмес жұмыстар толықтай аяқталуға жақын. ТЭЦ-2 сонымен қатар Балқаштағы ТЕ-2 қазандықтары күрделі жөндеуден өтті. Су және кәріз құбырларын ескіргенін, тозығы жеткендерін алмастыруды жоспар бойынша ауыстырылды. Алайда 20 тәулікке шығындалатын 135 тонна көмір 17 күнге ғана есептелініп отыр. Электр желілерін жаңалау, трансформаторларды ауыстыру, электр құрылғыларының жүйелі жұмыс жасауын қамтамасыз ету жұмыстары жан-жақты қолға алынған көрінеді. Аймағымыздағы 773 білім ошақтары толықтай қысқы маусымға дайын. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтің айтуынша, жылу маусымын жөндеуге бөлінген қаржы өткен жылмен салыстырғанда біршама көбірек екен. Соған орай атқарылған істер де баршылық, дейді шаһар басшысы. Қаламыздағы 39 денсаулық сақтау ұйымының 32-сі жылу маусымына сақадай сай. 12 спорт кешені болса 100% қысқа дайын. 4420 тонна көмір мен 206 тонна дизель отыны барлық тиесілі орындарға жеткізілді. Бұл шаруаларды атқаруға бюджеттен 18 миллиард теңге бөлінген. Барлық шаруа өз шешімін тауып, қаламыздың қыс маусымына толықтай дайын екендігіне сенімдімін. Мамандардың жұмысына кедергі келтіріп отырған тағы бір жайт кәріз жүйелерінің қақпақтарының қолды болуы. Қақпақ ұрланып, өңірейіп тұрған кәріз жүйелеріне күл қоқыс тастаушылардың да толастамауы бүгінгі күннің мәселесі. Жылу жүйелерін жөндеуге келтіруде жан-жақты жүргізілуде. Былтырғы қылышын сүйреткен қытымыр қыстан қысылмай шыққан тұрғындар жергілікті биліктің атқарған ісіне көңілдері тоқ. Билік пен бұқараның арасында қарым-қатынас орнығып, бірлесіп жұмыс жасауға ниет етуде. Биылғы қысқы маусымға дайындық қатаң бақылауда болады. Жұмыс жан-жақты жоспарланып, кестеге сәйкес атқарылуы тиіс. Барлық аудан қала әкімдеріне айтарым барлық істің қорытындысын шығарып, істі толықтай аяқтау қажет. Сонымен қатар көмір отындарын бірінші қазанға дейін тиісті мекемелерге жеткізілуін назарға алу қажет. Жезқазған, Балқаш, Саран қалаларындағы жылу қазандықтары жұмысының аяқталуы орынбасарым Ыдырысовтың назарында болады. Нұрмұхамбет Әбдібеков 15 қыркүйектен 10 қазанға дейінгі аралықта күзгі абаттандыру жұмыстарын қолға алуды тапсырды. Сонымен қатар 27 қыркүйек күні жаппай облыстық сенбілік өтетінін барша бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа жеткізуді тапсырды. Қысқасы, қала бойынша қазір жылу маусымына қызу дайындық жан-жақты жүргізіліп жатыр. Жылу қазандықтарының да жағдайы жергілікті биліктің ерекше назарында. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қыркүйек білім күніне орай Қарағанды қаласының политехникалық колледжінде серпін 2050 бағдарламасы бойынша студенттерге гранттар табысталды. Сонымен қатар республикамыздың басқа аймақтарында оқу грантына ие болған студенттер де Кеншілер шаһарында білім алмақ. 4700 студентті техникалық біліммен қамтамасыз ететін Қарағанды политехникалық колледжі жаңа оқу жылының есігін ашты. 1931 жылы құрылған бұл оқу орында арнайы мамандандырылған 250-ге жуық ұстаз тәлім береді. Аталмыш колледждің іш корпусы, 121 кабинеті, арнайы оқу шахтасы бар. Енді республикалық жастарды қолдау бағдарламасы серпін 2050 гранттарын жеңіп алған студенттер де политехникалық колледжде білімдерін шыңдамақ. Бүгінгі таңда сіздердің алдарыңызда осы егемен елімізді, Қазақстанымызды дамыған 30 елдің қатарына қосу мақсаты тұр. Сондықтан да сіздер бүгінгі таңда алған білімдеріңізді біздің еліміздің экономикасын жандандыруға салады деген ниеттеміз. Сондықтан да бүгінгі таңда серпін 2050 оңтүстікке келген біздің жастарымызға тілейтініміз тек қана сіздерге беріліп отырған бұл үлкен мүмкіндік. Серпін 2050 бағдарламасы бойынша республикамыздың 7 аймағында 150 грантты жеңіп алған студенттер оқымақ. Сондай жолы болғыш студенттердің бірі Айымбол Бердібаев. Ол Алматы облысында тәлім алып, Қарағандыда білімін жалғастыруға мүмкіндік алды. Осы президенттің бағдарламасы бойынша келіп тұрмын. Бізге осындай
мүмкіндік беріп тұрғанына президентке мың алғыс білдіремін. Біз осы политехникалық колледжге келіп тұрмыз. Бұл жақтан бізге сыйлықтар берілді, ары қарай мүмкіндіктер берілді оқуға. Біздің саясатты дамыту үшін осындай оқуға алып атқандарына мың алғыс білдіремін. Серпін грант иегерлері мен басқа да алыс аймақтардан келген студенттер үшін арнайы жағдайлар жасалынып, жатақханалар берілген. Талғат Қалиұлы, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қарағандыда зағип жандарға арнап салына бастағанымен, қазір құлаудың алдында тұрған мектеп-интернат құрылысының аяқталуы тағы бір жылға шегерілді. Құрылысын 7 жыл бұрын бастаған ғимараттың жөндеу жұмыстары жарты жолда белгісіз себептермен тоқтатылып, мемлекет қазынасынан бөлінген 375 миллион астам теңге желге ұшқан. Бүгінде табалдырған әлім гөдектер аттап үлгермеген интернат қаңғыбастар мен ішкіштердің жатын орнына айналып отыр. Бұл мектеп-интернаттың құрылыс жұмыстары аяқталса, республикамыздан 250 көру қабілеті нашар балаларды тәрбиелеп, талай ұстаздарды жұмыспен қамтитын еді. Ғимараттың 6 блогына қазынадан бөлінген 375 миллионнан астам қаражатқа заманауи терезелер мен есіктер салынған. Алайда қазір ол қараусыз әрі қаңырап тұр. Есесіне қоқысқа толы нысан қаңғыбастардың жыл орнына айналды. Жергілікті билік өкілдерінен бұл тақырыпта тілдесе алмағандықтан тапсырыс беруші тарап білім министрлігіне хат жолдап хабар күттік. Астанадан жарты айда жеткен бір жапырақ қазда шимайланған жауаптың мазмұны мынау. Жұмысты мойнын алған құрылыс фирмасын қырсық шалды. Бізді қара басты. Қаражат желге ұшты, соттасамыз. Женеміз, құрылысқа қайта қаражат қиямыз. 2009 жылдан бастап Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі мен құрылыс компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестік арасындағы істі соттың қарастырылуына байланысты құрылыс 5 жылға тоқтатылды. Аяқсыз қалған нысанның құрылысы енді Қарағанды техносервис компаниясына өтіпті. Оның қайта жөнделуіне бюджеттен тағы да 38 миллионға жуық қаржы бөлінген. Бұдан өзге техникалық аудит өткізу үшін 14 миллион теңге жұмсалыпты. Сорақысы кеншілер өңірінде соңынан былығы шығатын бұл жалғыз нысан емес. Атышулы бес оба елбасының тікелей қатысуымен ашылып, кейіннен Назарбаевтың сынына ұшыраған ұшақ зауытының мердігерлері де миллиондаған қаражатты қылғытып, қыларыңды қылып ал деп бедірейіп отыр. Атышулы Қазавиаспектр Пархаменко атындағы зауыт пен гофр бөлшектер зауыттарын іске қосуға миллиондар жұмсалды. Нәтиже жоқ. Қазавиаспектр зауытына мені шақырып, бір рет ұшақтың шыққанын көрсеттіңдер. Шығарылған ұшақтар қайда? Ал облыста көру қабілеті нашар балаларға арналған 150 орындық мекеме жұмыс істейді. Бүгінде 135 тәрбиеленушісі бар интернатты мамандар толтыра алмай әлекке түсуде. Бос орынды мектеп тұрғанда кеншілер өңіріне екіншісінің қажеті де жоқ еді, дейді қоғам белсенділері. Қазақстанда бюджетті жеудің екі-ақ жолы бар. Біреу ұрлау, екіншісі тендер. Мұндай миллиондаған, миллиардтаған тұратын объектілердің тендері тек қана облыс әкімі арқылы шешіледі. Мұны облыс әкімінен сұрау керек сол уақыттағы. Облыс әкімі кімге берілдесе тендер соған берілдеді. Біз айдан түскен жоқпыз ғой. Бір нысан үшін екі рет шығындалған үкіметтегілер әлі құрылысы бітпеген интернатты бір жылдан соң пайдалануға береміз деп байбалам салуда. Алайда оның рас өтірігі тағы да уақыт еншісінде. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех,
и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қазақстандық кабельді операторлар өнімдерін тарату үшін ресейлік ақпараттық желілік компаниялармен келісім шартқа отыруы тиіс. Ресейлік дистрибьюторлар Қазақстанның ақпараттық байланыс нарығын осылай жауламақ. Ол мәселе айналып келгенде отандық кабельді операторларды тағдарысқа ұшыратуы әбден мүмкін. Аталмыш тақырыпта кәсіпкерлер қауымдастығы еліміздегі осы сала мамандарымен онлайн баспасөз конференциясын өткізді. Ресейлік Қазақстан телеарна орталығы және Еуразия медиа дистрибьютер жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері екі елдің еркін экономикалық нарығын пайдаланып, ашықтан ашық отандық ақпараттық желілік компанияларға қысым жасауды. Ал ресейлік компаниялар тіпті бизнес жоспарын тиісті құжаттарында көрсетуден бас тартқан. Егер олардың шарттарымен келіспесе, мәселені құқық қорғау органдары арқылы шешпек екен. Біздің Қазақстанның нарығында жаңағы екі компания шықты. Олар өздерін жаңағы дистрибьютор ретінде әкеліп отыр, бізбен келісім шартқа отырыңыздар, отырмасаңыздар, біз сіздерді жаңағы финполиция арқылы, немесе сот арқылы жазаға тартамыз деп. Елімізде 90-ға тарта ақпарат тарататын желілік компаниялар бар. Олардың 10-нан астамы ресейлік делдалдардан бас тартқан. Бізде ақпарат таратуда ешқандай кедергілер болмаған. Мемлекеттік арналар үкіметтің көмегімен шетелдің өзінде тегін таратылады. Ал ресейлік делдалдар нарыққа қосылса, баға ғана бірден өсіп кетпек. Біз 85 кабельдік операторлардың мекемесі мен жүздеген адамдардың жұмыс орнын сақтап қалғымыз келеді. Ал ресейлік ақпарат таратушылар қызылордалық әріптестерімізге келісім шартқа отырмасындар сот арқылы жүзеге асырамыз деп қорқытқан. Отандық шағын кабельдік операторларда не есепшісі, не заңгерлері жоқ. Қазақстандық кәсіпкерлер білікті заңгерлері болмағандықтан қаншама шетелдік компанияларға ұтылып қалған. Енді отандық ақпарат таратушы желілік компаниялар еліміздің бас прокуроры Асхат Дауылбаевқа жүгінеміз деп отыр. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Кеншілер мерекесіне және шаһарымыздың мерейтойына орай қала тұрғындары мен қонақтары ретро-концерттің куәсі болды. Қарағандының жастық шағатты концертте жергілікті танымал әншілер 70-80 жылдардың әнін шырқап көпшілікке тамаша демалыс сыйлады. Орталық саябақта кешкілік басталған ретро-концертте өткен жылдардың әндерімен жиналғандар сағына қауышты. Сағындырған әндерімен бірге көпшіліктің өткен күндердегі ұмытылған естеліктері де жаңғырып жатты. Шараны ұйымдастыруға қалалық ішкі саясат басқармасының тапсырмасы мен облыстағы кәсіпкерлер атсалысқан. Бәрімізге де өте таныс өлеңдер, таныс әндер, сондықтан бәріміз қайтадан бір осы әуендерді естіп, бәрімен бірге демалып, құранды жөнді көріп отырмыз. Айлы кеште шырқалғанын қаланы әсем әуенмен тербеп, тыңдаушыларында ерекше әсерге бөледі. Жиналған жұрт қос мерекенің қызықты өткеніне риза кейіпте. Баршаңызды бүгінгі кеншілер мерекесімен құттықтаймын және қаламыздың 80 жылдығымен. Көңіл күйіміз өте жақсы, міне таңертеңнен бері жүрміз. Ән кеші халыққа мәдени демалыс, әрі тұрғындарға өз қаласын жақсы көру сезімін оятып, патриоттыққа тәрбиелейді дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Кешілердің кәсіби мерекесі облысымыздың Абай қаласында да дүркіреп өтті. Тамыздың соңғы жексенбісінде аталып өтілетін дәстүрлі мереке биыл ерекше ұйымдастырылған. Өткен аталмыш думан конституция күнімен қаламыздың 80 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келді. Үш бірдей айтулы күнге арналған жиын Абай қаласындағы екі демалыс саябақтарының ашылуынан басталды. Жаңа демалыс орындарының бірін жергілікті билік өкілдері Қарағандының 80 жылдық мерейтойына арнаған көрінеді. Абай қаласының тұрғындары шахтаның ішін аралады. Бүгін кеншілер күнінде екі демалыс орындарын ашып отырмыз. Бұдан бөлек кешке Қазақстан эстрадасының танымал жұлдыздарының қатысуымен концерт өтеді. Қазыналы орданың мерейтойы конституция күні мен кеншілердің мерекесін тойлауға келген қала тұрғындарының қарасы қалың болды. Шара барысында алмыш саланың жас мамандарын кеншілер қатарына салтанатты түрде қабылдап, бір топ ардагерлерге құрмет көрсетілді. Жақтар күндерің құтты болсын, денсаулық тілеймін бәріңе де. Дендеріңіз сау болсын, бай қуатты болайық. Кеншілер құрметіне арналған думан Абай қаласының кеншілер мәдениет сарайында жалғасын тапты. Шара барысында өндіріс қызметінде көзге түсіп жүрген бір қатар озаттар сый-сияпатқа бөлінді. Оларға салтанатты түрде құрмет грамотасы мен ақшалай сыйлықтар табысталды. Участке еңбеккерлері мен ұжымдастарының арасында беделді өте сыйлы. Құтты болсын мерекеңіз.
ұйымдастырылған концерттік бағдарламасы аясында көмірлі өңіріміздің әншілері де, бишілері де өз өнерлерін ортаға салды. Гүлназия Мирханқызы, Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандының музыкалық комедия театры барлық тұрғындарды және қала қонақтарын 5-ші қыркүйек күні өтетін Труффальдино, 6-шы қыркүйектегі Цыганский барон, ал 7-ші күні Проделки ханумы спектакльдерін тамашалауға шақырады. Анықтама телефондары 41-06-50, 49-32-54. Өз-өзіне қол жұмсау ауыр күні. Мешіт өкілдерінің осына уағызын полиция мен психологтарда қолдап, 2003 жылдан бері бірлескен отырыстар өткізіп келеді. Онда бүгінгі таңның кеселіне айналған әрекеттің алдын алу мен болдырмау мәселелер қаралып, кеңестер өтеді. Бірақ өкінішке орай кәмелетке толмағандар мен жоғарғы оқу орны жастары арасында аталған жайттың жиілеуі қабырға қайыстырады, дейді жиынға қатысушылар. Мы находимся в проблеме. Мы пытаемся ее решить, но все усилия у нас приводят только к ее усилению. Жеке жығарып тығырыққа тіреулеу салдарынан өзіне қол жұмсап, көз жұмғандар саны жиілеп барады. Қоғамдағы көліктің өзінде айқайға басып, ұшын айналадағы адамдардан алатындар да қарасы көбейген. Бұл психолог көмегінің аздығынан болар, дейді мамандар. Ал діни тұрғыда бірінші қалалық мешіттің наиб имамы өзіне өзі қол жұмсау ең үлкен күнәлердің бірі дегенді айтты. Басқа күнәлердің барлығы кешіру мүмкін, ал өзіне өзі жаза беру ол ең ауыр күнә. Яғни біреуге бір нәрсені айтып жаза беруің ол мақұл, кешіріледі. Басқа нәрсені жасасаңыз кешіріледі. Ал үкім беруші кім? Әрине Алла ғой. Алланың қалауымен болатын нәрсе. Ал енді сол Алланың қалауымен болатын үкімді өзіңіз шешіп отырсаңыз, кімнің орнына өзіңізді қойдыңыз? Әрине Алланың орнына өзіңізді қойғаннан кейін бұл үлкен ширк болып есептеледі. Ширк деген, яғни Аллаға серік қосумен бірдей. Адамға төзімділік пен сабырлық қасиеттерінің тапшылығынан өмірлерімен қоштасуға сыққандар көбінесе жасөспірімдер. Олардың бұл қадамға бармауына ата-анасымен бірігіп, құзырлы мекемелерде атсалысуын сұрайды. Жеткіншектердің жатқылықтары бірден белгілі болады, дейді олар. Қазіргі уақытта бұл өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Сондықтан кез келген адамның өмірін сақтап қалу және қол ұшын беру біздің міндетіміз. Егер бір жерге жиналғалы немесе хат жазып барлығымен қоштасып жүрген қылықтардан қарсаңыздар, міндетті түрде шара қолдануларыңызды сұраймыз. Осындай үгіт-насихат өмірден дүңілген жандарға азда болса көмегін тигізсе құба-құп, дейді мамандар. Кеңеске қатысушылар алдағы күндерде де суицидтің алдын алу үшін қолға алған шараларды өзбейміз деп отыр. Аймас Ағатай, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелері осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.